Түркістанда өзіне өрт қойған 20 жастағы жігіттің халі әлі де ауыр. Бұл туралы дәрігерлер мәлімдеп отыр. Денесінің 90%-ын күйік шалып, жансақтау бөліміне түскен науқас әлі тілге келген жоқ. Оқиға кешкі 5-тер шамасында болған. Үрген иттің дауысын естіп, сыртқа шыққан әкесі аулада денесі толықтай өртеніп, қатты шыңғырған баласын көрген. 20 жастағы ұлының әке кешір, байқаусызда болып дегенді ғана айтуға шамасы жеткенін әкесі құзырлы орындағыларға жеткізіпті. Өмір мен өлімнің арасында халде жатқан науқастың жағдайы мүшкіл дейді дәрігерлер. Тереңдігі жағынан да 3-4 дәрежелі күйік алған. Енді науқас жандандыру бөлімінде ем алуында. Науқас туралы енді біз облыстық күйік бөлімдерімен хабарласып, телемедицина санавиация арқылы науқастармен келіп көрсетіп хабарласылды. Қазіргі таңда науқастың жағдайы өте ауыр. Аурухана маңында баланың ата-анасын кезіктірдік. Алайда қайғырқалап қиын жағдайға тап болған отбасындағылар сұхбат беретін күйде еместіктерін айтты. Ал полицейлер болса сол күні шақырту көп болғандықтан оқиға орнына түнгі 12-лер кезінде барғанын айтады. Тергеу тобы өртенген аяқ киім мен басқа да сыртқы киімдерінен бөлек бензин есі шығып тұрған ыдысты да тапқан жеткізді. Тергеудегілер оқиғаның нақты себебін әлі анықтау үстіндеміз деп отыр. Тексеру барысында әйелдерге жетісі күні 12/2015 жылы 86-090 мен тіркеліп, Қазақстан Республикасының қылмыс кодексінің 105-ші бап 1-ші бөлімімен қылмыс іс қозғалады қазіргі таңда. Қазіргі таңда тексеру амалдары жүргізілуде бойынша. Ясауи атындағы Қазақ түрік университетінің өнер факультетінде 4-ші курста оқитын студент жігіттің үйленгеніне 2 айдың жүзі болыпты. Оқытушылар жағы баланың керемет ән салатынын айтқан. Отбасында кикілжің болмағанын айтқан құзырлы орындағылар нақты себептерін анықтап жатыр. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31 арна, оңтүстік Қазақстан облысы.